көксорай су қоймасының бойындағы мың гектарға жоқ жер телімі қытайға берілмесін Тоғы жолдың торабы саналған арыс қаласының тұрғындары осылай мемлекет башысына үндеу жасады естеріңізге сала кетсек өткен жылы президент облыс башысы және арыс қаласының әкімі аспан асты еліне барып инвесторлармен келіссөз жүргізген дегенмен бұл келіссөзден бейхабар тұрғындар дау туғызды осы ретте қала әкімі гүлжан құрманбекова неге құлықсыздық танытты мұнан өзге де сұрақтардың жауабы алдағы бене сюжетте әңгімені жоғардан бастасақ мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев аспан асты еліне жасаған сапарында алпауыт корпорация басшыларымен кездесу өткізіп ынтымақтастықты жандандыру қажет екенін айтқан болатын айтылған сөзді іске асыру жолында ауыл шаруашылығы мен кәсіпкерлікті және экономиканы дамыту қажеттігі туралы тапсырмасын жауаптыларға жүктеді президенттің пәрменімен облыс әкімі дархан амангелдіұлы қытай мемлекетіне барып олардың шетелдегі өнеркәсіпті дамыту қауымдастығы өкілдермен кездескендігі тағы бар араға инвестиция тартуды көздеген арыс қаласының әкімі гүлжан құрманбекова бастаған бір топ делегация қытай халық республикасында болды бұл іс сапар келіссөздермен түйінделген осыншама атқарылған жұмыстар нәтижесіз болмады яғни қытайлық инвесторлар арысқа келді жаңаша технологиямен мақта егуді көздеген шетелдік азаматтарға көксарай су қоймасының бойындағы 1000 гектарға жуық жер бірақ бұл үске халықтың пікірі былай қытайға жерді бермеу керек мақта алғыш болса қазақтың жігіттері екке мақтасын алсын заводын салсын жер қытайларға берілмеу керек жер қалықтықы президенттің осы бір сөзін жергілікті атқа мінелер естен шығарған ба әлде есінде болған мен елемегендігі ме қалай десек те әуелі инвесторлармен қандай келіссөз жүргізілгендігі әзірге тұрғындарға да бізге де беймәлім мұның анығын біліп нақты ақпарат халыққа тарату үшін аудан әкімінің орынбасары алмас сұлтановты сұхбатқа тарттық олар тек мақта қоя терең өңдеу және мақтанынан жип шығару мата шығару сондай технологиялар, сондай заводтарды да келешекте орнатамыз деп отыр 2021 жылы мемлекет басшысы жерді шетелдіктерге жекеменшікке және жалға беруге тиім салатын заңға қол қойды құжатқа сәйкес елдегі ауыл шаруашылығы жерлерін тек қазақстан азаматтары ғана пайдалана алады тіпті шетелдіктердің үлесі бар қазақстандық компанияларда да жер телімдерін ала алмайды осыған сай арыс қаласының әлігі орынбасары келген инвесторлар тек тәжірибе алмас мақта дақылын ерекше технологиямен егетінін алға тартты ал жұмысты жүргізетін қазақстандық компания деп сендірді қытай азаматтар сол басында жүріп көрсетіп үйретіп жатыр қалай жұмыс жасау керек екенін әлі жұмыстары толық басталмаған нақты қандай компанияға үйретіп жатыр қазір оны мен білмейді екенмін біз үйткені біз жерді ж түркістан әлеуметтік корпорациясына ұсынғанбыз ғой жерді олар соқпен келісім шартқа отырады бізбен емес алайда мың гектарға жуық жерде ісін жүргізіп жатқан компанияның аты жөні белгісіз жасалған келісім шарт және атқарылатын жұмыстар мен іс жүргізетін компания алдағы бір ай көлемінде халыққа таныстырылады дейді алмас сұлтанов тәжірибе алмасуға келген қытайлықтардың жұмысынан халық неге бейхабар әлде мемлекет басшысы өз жолдауында айтқан жергілікті билік өкілдері елмен ашық жұмыс жүргізу керек деген тапсырмасына арыс қаласының атқамінерлері тиянақсыздық танытып отыр ма біз тығыз жұмыс жасап жатырмыз барлығымен бірақ енді ә, ары қарай олар өздерінің сөздері жүріп жатыр қазір ол қандай компания екенін мен қазір айта алмаймын сізге білмеймін өйткені әрбір аудан қала өз күнін өзі көріп республикалық бюджетке салық төлеп үлес қосқаны дұрыс ақ осы жағдайда ғана мемлекет жоғарғы қарқынмен дамиды ол үшін республикалық бюджеттен бөлінген қаржыны игеріп қана қоймай аудан қалаға инвестиция тартып жұмыс орындарының ашылу керектігін айта кеткен жөн ал бұл тұста арысқа келген инвесторлар тек қана экономиканы дамытып қана қоймай келешекте ақ алтынның сапасын халықаралық стандартқа сай болуына үлес қоспа өз кезегінде оңтүстік шаруаларының ісін ілгерілетуде мол тәжірибе болады тек осындай игі істерді халыққа түсіндіруде жергілікті биліктің идеологиясы ақсамаса болғаны мақсат 90 бай ғалымжан ерназаров файға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі